Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның иесі Мұхаммедке Алланың салауаты мен сәлемі болсын. Ассаламу алейкум, қадірменді ағалар, бауырлар. Алла баршамыздың жиынымызды берекелі қылсын. Аллаға сан шүкірлер болсын. Қадірменді ағайын, мұсылманбыз. Мұсылман болу біле білсек, түсіне білген адамға үлкен Алланың нығметі. Қашаннан бері мұсылмансың деген кезде, Әл-Мисақтан бері мұсылманбыз деп, кешегі ата-әжелеріміздің тәрбиесін алған бәріміз қара көзбіз. Айтылатын негізі мәселе көп, бірақ бір мәселені қозғағым келіп тұр. Жалпы Мұхаммад әл-Ғазали деген кісі бар. Сол Мұхаммад әл-Ғазалидің «Хулуқул муслим», мұсылман адамның мінезі, мұсылман адамның әдебі деген кітап бар. Сол кітапта бір тақырып бар. Тақырыптың өзі түсіне білген адамға өте бір ауырлау бір тақырып. Нақтырақ айтатын болсақ, «Дуъфул хулуқи далилун аля дуъфил иман» дейді. Адамның мінез құлқының дұрыс болмауы, оның Алламен болған байланысы, Аллаға деген иманның әлсіздігі деген тақырып. Өте ауыр тақырып негізі түсінсек. Адамның мінез құлқының дұрыс болмауы, оның Аллаға деген иманның әлсіздігіне дәлел дейді. Өте ауыр тақырып. Қадірменді ағайын, исламның 5 тірегі бар. Исламның 5 тірегі. 5 тіректің негізгі мақсаты біреу. 5 тірек жиналып келгенде сізбен біздің көркем мінезді, көркем әдепті мұсылман болуымызға септігін тигізу керек. Егер ол біздің көркем мінез, әдепті мұсылман болуымызға септігін тигізмейтін болса, біздің құлшылығымызда ақаулық бар деген сөз. Мысалы, бірінші иманның шарты бұл, исламның шарты намаз. Мысалы, оразамыз бар, қажылығымыз бар, зекетіміз бар. Әлбетте ең жоғарысында не тұрады? Иман тұрады. Енді намаздың негізгі мақсаты не? Намаздың сізбен бізге беретін негізгі жемісі «Инна салата танха анил фахшаи вал мункар». Шынында да намаз адамды жамандықтан, арсыздықтан тоқтатып тыйып қояды. Демек, намаздың сізбен бізге берер ең үлкен жемісі, пайдасы көркем мінез. Ораза. Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин qablikum лааллакум таттақун. О иман келтіргендер, алдыңғыларға қалай парыз етілсе, сіздерге де ораза парыз етілді, тақуалық танытарсыздар. Тақуалық деген не ол? Адамның жан дүниесінің таза болуы, көркем мінез, көркем әдеп. Демек, оразаның да сізбен бізге берер пайдасы көркем мінез. Қажылық. Көп жағдайда ойлаймыз, қажылық тек үлкен ұлы сапарға барып, қасиетті жерді зиярат ету, бірақ одан берер не пайда, не жеміс дейтін болсақ, Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: «Фаман фарада фихиннал хаджа фала рафата вала фусуқа». Жоқ аят. Әл-хаджу ашуру ма'лумат. Қажылық белгілі айларда. فَمَنْ فَرَضَ فِيهِنَّ الْحَجَّ فَلَا رَفَثَ وَلَا فُسُوقَ وَلَا جِدَالَ فِي الْحَجِّ وَمَا تَفْعَلُ مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللَّهُ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى. Қажылық белгілі айларда дейді. Кімге қажылық парыз етілсе дейді, ол біреумен ұрыспасын, біреумен жанжалдаспасын, арсыздыққа бармасын. Сендер қандай бір жақсылық істейміз десеңдер, Алла Тағала бәрін біледі. Азық жинаңдар. Азықтың ең жоғарысы не деді? Тақуалық деді. Демек, қажылықтан да сізбен бізге берер ең үлкен пайда біздің көркем мінез, әдебіміз. Енді зекет. Зекетті ойлаймыз біз. Мұқтаж адам өзінің қажеттілігін өтеліп жатыр деп ойлаймыз. Беруші адам үшін қандай пайда деген болса, «Хуз мин амвалихим садақатан тутаххирухум ва тузаккихум биха» дейді Алла. Шамалары жеткеннен зекеттерін, садақаларын ал,
сол арқылы сен оларды тазалайсың және олардың күнәдан таза болуына осы септігін тиесің деп жатыр Алла Тағала. Қарап болсақ, исламның негізгі талаптары, шарттарының бәрінің бізге берер жемісі көркем мінез, әдеп. Бұл исламның негізгі мақсаты осы. Енді сізбен біз шамамыз келгенше осы исламның міндеттерін орындап жатырмыз. Енді біздің мінезіміз қалай? Мәселе осы жерде. Мінезіміз қалай? Мінез, бәрімізде мінез бар. Бірақ сол мінездің әр қайсымыз өкінішке орай қай жерде қалай ұстауымыз керек, оны көп жағдайда біз білмей қалып жатамыз. Көпшілік адам ойлауы мүмкін, адамды көп намаз, көп ораза, көп садақа жәннатқа кіргізеді деп. Үлкен қателік. Негізі пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын, хадистарда бұндай амалдар емес, көркем мінез, көркем әдептің күнәміздің кешірілуі, қияметте пайғамбарға жақын болуымызға, амалдарымыздың ауыр болуына себеп болатын нәрсе көркем мінез, әдеп деген пайғамбарымыз. Енді мен бір мәселеге тоқтағым келіп тұр, қадірмен жамағат. Біздегі мәселе, біз ажыратамыз. Біз адамды бөліп тастағанбыз. Намаз оқиды, намаз оқымайды. Ол жақсы, ол жаман. Ол мешітке келеді, ол мешітке келмейді деген бізде бір адамдарды бөлу бар. Негізі бөлу сізбен біздің ісіміз емес. Ол ажыратып алатын, кімнің кім екендігін, ол ақысы, ол Алланыкі. Біз Алланың ақысына кіріп жатырмыз қазір. Бұл Алланың ақысы бұл. Біз намаз оқысақ та, мешітке келсек те біз Алланың қалауы, намаз оқымасақ та, мешітке келмесек те Алланың қалауы. Біз Алланың қалауында біз кіріп жатырмыз да қазір. Көрдіңіз бе, мәселе қайда жатыр? Енді пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын, ешкімді ажыратпаған, ешкімді бөліп жармаған. Бір ерекше бір тарихтағы бір оқиға бар. Мут'им ибн Ади деген кісінің аты. Бұны жаттап алыңыздар. Бұл мұсылман емес. Бірақ пайғамбарымыздың Алланың салауаты мен сәлем болсын, нағыз бір сыналып тұрған уақытта, қиналып тұрған кезде пайғамбардың жанынан табылған адам бұл. Енді елестетіп көріңіз. Пайғамбарлықтың 10-шы жылы, 10-шы жыл пайғамбар бұл жылы өте қатты қиналып қалған. Неге десеңіз, ең жақын туыстарынан айырылып қалды. Хадиша анамыздан айырылып қалады. Абу Талиб көкесінен айырылып қалады. Кешегі жанында жүрген, осы пайғамбарлық келген кездегі жанынан жүрген осы екі тұлға дүниеден өтіп кетеді. Меккеліктер күннен пайғамбарға зияндығын жасап жатыр. Сонда пайғамбарда ой болады. Мүмкін мен мына көрші Таиф деген жерге барып, сол жерге барып адамдарды имандылыққа шақырайын. Мүмкін олар дұрыс көзқарас танытар деп, сол Таифқа барады. Таифқа барған кездегі естіген сөзі, сенен басқа пайғамбарлыққа адам табылмады ма деген ғой. Қараңызшы, өте ауыр нәрсе. Қанша шақырым жер сіз олардың пайдасы үшін оларға жаныңыз ашып барып тұр, бірақ айтып тұрған сөздері мынандай. Мейлі ол сөзбен айтса мейлі ғой, ұрып пайғамбарымыздың денесін қанға бояды, көрсетпегенді көрсеттенді. Қараңызшы, ең бір ауыр сәт. Өзі қиналып тұр, жығылғанға жұдырық болып тұр, қанша жерден барып тұр, сенен басқа пайғамбарлыққа бір дұрыс адам табылмады ма деген сөз естіді. Енді қайттан бұрылып жатыр. Енді ең ауыр нәрсе бар бұл жерде. Біз негізі пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын өмірін оқимыз ғой. Өмірін әшейін оқымау керек. Өмірін кішкене бір анализ жасауымыз керек. Ең үлкен қасірет бар осы жерде қазір. Пайғамбар өзінің туған жеріне қазір кіре алмай жатыр. Елестетіп көріңізші. Негізі Алла өзі кешірсін бізді. Біз Алланың нығметтерін біз иеленіп алғанбыз. Біз Алладан деп, мысалы уақытында Алладан деп біз ешқашан айтпайды екенбіз, Алла өзі кешірсін. Мысалы, бүгін таңертең біз ұйқыдан тұрдық. Алла Тағала сізбен бізге бір күн тағы да өмір берді. Бұл нығмет Алланыкі негізі. Бірақ біз сенімдіміз. Мына ұялы телефонға жаңағы таңертең тұрамыз деп сағатты қойған кезде ешқандай уайым жоқ, біз сенімдіміз. Бірақ кешегі біздің ата-әжелеріміз кәдімгі жанын шүберекке түйіп жатқан ғой. Кәдімгідей бар ғой. Аллаға жалын, Алла Тағала сенің атыңмен мына басымды қойып жатырмын.
сенің атыңмен тұрам деп кәдімгі ата әжелеріміз қазақша айтқанда жанын шүберекке түйген. Ал мына сіз бен бізде бұл жанын шүберекке түйу жоқ. Біз Алла нығметі. Біз тұрамыз, болды. Біз Алла тұрғызса тұрамыз, тұрғызбаса тұрмайды, біз ұмытып қалдық. Сондықтан пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын, ұйқыдан тұрған кезде Альхамдулиллахи лази ахияна ба'дама аматана ва илайхи нушур. Қараңызшы, біздің кеудемізге жанды қайтарған Алла саған мадақ болсын, саған алғыс болсын, түбі сенің құзырыңа қайтамыз деген сөзді мысалы пайғамбарымыз айтқан. Бірақ біз бұл сөздерді біз ұмытып кеттік, нығметті ұмытып кеттік. Мысалы бәріміз ауылда жүрміз, ешқандай бізде мәселе жоқ. Қарап отырсақ, нығметтің ішінде жүрміз, нығметті біз түсінбей жатырмыз. Бірақ пайғамбар осы жерде Меккеден шығып кетті де қайттан Меккеге кіре алмай қалды ғой. Кіре алмай қалды. Қазір сіз мысалы осы Ақтөбеден шығып қайттан бір кіреміз десеңіз, сізді кіргізбей жатса, қалай не болады? Бір елестетіп көріңізші. Қиналасыз ғой. Мына адам өзінің туған жеріне, туған топырағына бір бармаса, адамның жан дүниесі ауырады екен. Сондықтан пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын, адамның өзінің туған жері құтты болады. Туған жерінің, кіндік қаны тамған жердің өзінің қасиеті болады. Алла Тағала сол қасиетті беріп қойған. Сондықтан мысалы пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын, ауырған адамның бір емделу жолында мысалы топырақпен байланысты ем бар. Бұл кәдімгі имам Муслимнің Сахих жинағында келетін хадис. Біздің кешегі ата-бабаларымыз, ата-әжелеріміз бала ауырған кезде жерге аунатады. Дұрыс па? Топыраққа аунатады. Ол неге топырақ? Пайғамбарымыз айтады, Алланың салауаты мен сәлем болсын. Мына адам ауырған кезде, мына қолды кішкене түкіріктеп тұрып, сол топыраққа соны кішкене тигізіп, соны ауырған жерге басу дейді. Турбату ардина вариқату ба'дина ва юшфа би изни раббина дейді. Мына өзіміздің жердің топырағы, мына жаңағы өзіміздің жаңағы қазақша айтқанда сілекейіміз дейміз ғой. Алланың қалауымен шипа береді деген сөзді пайғамбар айтады екен. Ауырған жерге топырақтан басады екен. Бұл кәдімгі пайғамбардан келген Алланың салауаты Сахих жинағында бар хадис бұл. Енді қарасаңызшы, пайғамбар Меккеге кіре алмай қалады осы жерде. Өйткені ол уақыттың түсінігі бойынша сіз қаладан шығып кеттіңіз бе, сіз кіре алмайсыз. Тек бір ғана мүмкіндік бар, сіз үшін бір адам тұрып беру керек. Сонда пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын, Мут'им ибн Ади деген кісіге өтініш жасайды. Нағыз сол уақыттың мәрттігін қарасаңызшы, мына жігіттерінің, мына ер азаматтарының мәрттігін қараңызшы. Бір адам сізге келіп өтініш айтып тұр, өтініш айтқан адамға қамқорлық таныту керек. Ұстаным солай. Ол мұсылман емес, ол маңызды емес ол. Ол сізге басы бір өтініш айтты ма, сіз сол өтінішті орындайсыз. Болды. Ол ер адамдық, еркектік ұстаным осы жерде. Сонда Мут'им ибн Ади өзінің балаларымен, жақындарымен пайғамбарымызды Алланың салауаты мен сәлем болсын Меккеге кіргізеді, үйіне алып барады, демалдырады. Таңертең тұрған кезде бізге қандай қызмет деген кезде пайғамбарымыз айтады, Алланың салауаты мен сәлем болсын, Кағбаға барайын деп бір тауап қылам дейді. Кағбаны тауап қылып жатыр. Мут'им ибн Ади өзінің балаларымен пайғамбарды қорғап тұр. Абу Суфиян келеді. Абу Суфиян келеді айтады, сен өзіңнің қол астыңа алдың ба дейді. Болмаса пайғамбардың ең қатты жауы ғой, пайғамбарға дұшпандық жасағысы келіп тұрған адам. Сонда айтады, сен бұл мына Мұхаммедке сен кепілсің ба дейді. Мен кепілмін дейді. Сен кепіл болсаң тиіспейміз дейді. Қарасаңшы ұстанымды, еркектік деген сөз, уәде беру, екінші адамның ағысын құрметтеудің көріністерін қараңыз. Сонда пайғамбарымыз құлшылығын жасап алып үйіне барады. Мәселе осымен бітті. Енді бұл жерден біз алатын бір нәрсеміз бар. Мәселе шешілді. Бұл 10-шы жылғы жағдай пайғамбарлықтың. 10-шы жыл. Әлі Меккеде 3 жыл тұрды. Мәдинаға көшті. Мәдина көшкеннен 2 жыл, содан 5 жылдан кейін, 5 жылдан кейін Бәдір шайқасы болады. Бәдір шайқасында мұсылмандар жеңіске жетеді, тұтқынға түседі. Сонда пайғамбар сол Мут'имді есіне алады отырып. Қазір Мут'им келіп өтініш жасаса дейді, мына тұтқындарды босатып жібере салшы деп маған өтініш айтса дейді, мен босатып жіберер едім дейді. Қараңыз.
бір кезіндегі жасалынған жақсылықты пайғамбар не 5 жылдан кейін есіне алып тұр ғой. Біз ол мұсылман емес, ол намаз оқымайды, ол кәпір, ол деп жүрген кезде пайғамбар мүлде дін. Оны адам деп оны еске алды, оның жасаған бір жақсылығын еске алды. Енді осы жерден бізге бұл не үшін керек? Сізбен біз енді өз-өзімізге есеп берейікші. Бізге жасалынған жақсылықты біз еске алдық па? Мәселе осы жерде. Жақсылықты жасаған адам ешқашан маған қайтару керек деп жасамайды екен. Ал сізбен бізге біреу жақсылық жасады ма, біз оны өзімізге қарыз деп жазып қою керек екен. Өйткені мен қиналып тұрған уақытта маған жақсылық жасады, бір күні қайтаруым керек деген ұстанымды тек қана үлкен адамдар ғана ұстай алады екен бұны. Мына жай адамдар, мына кішкентай адамдар бар ғой, бұндай түсініп болмайды. Оларға бәрібір маған жасау керек, ол жақсылыққа жақсылық жасалмайды. Содан атам қазақ айтады, жақсының жақсылығын айт дейді. Қараңызшы, біздің қазақ аталарымыздың, бабаларымыздың әрбір ісі, әрбір сөзі шариғатпен әбден бір-бірімен үйлесіп кеткені соншалықты жақсының жақсылығын айт, нұры тассын дейді. Сонда пайғамбар, Алланың салауаты мен сәлем болсын, бір жақсылық жасаған адамға қиналған уақытта тұрып берген адамды 5 жылдан кейін есіне алып отыр. Әттең сол келіп бір өтініш жасаса, өтінішін орындай салатын ем дейді. Қараңыз. Осындай мәселе біздің бір отбасылық мәселеңде шешілуіне септігін тигізу керек. Мысалы, ер азаматтар отырмыз, жігіттер. Ер азаматтар отырмыз. Енді әрбір адамның өзінің несібесі. Қазақ айтады, жалпы ер азаматтың 3 жұрты бар дейді. Өз жұрты, қайын жұрты, нағаш жұрт дейді. Бұл жұртты кешегі бабаларымыз айтып қойған. Әрбір жұрттың өзінің ақысы бар. Ер азамат көбінесе, сол қызына сөз салып, өзіміз бір ықылас білдіріп, тілек білдірген кезде көп жағдайда қайын жұрттан үлкен кісілер, әсіресе қайын аталар айтады, танысқаннан кейін, жақсы бала екенсің, жақсы қызыма қара, еңбек ет, жағдай жаса, шамам келсе көмектесіп тұрам деген сөзді айтады. Дұрыс па? Осыны айтылады осы сөзді. Қайын жұрт көп жағдайда қыз үшін көп осындай жасағысы келеді, осы сөзді айтады. Енді бар ғой, біз осындай сөзді естіп тұрып, кейде жаңағы отбасылық мәселе болған кезде жаңағы сөз бізді кейде тоқтату керек. Біздің кейде отбасылық мәселеде бір жаманды қадам тастап қойымызға тоқтату керек. Көріңіз, бір сөз ғой, әдемі сөзді айтты. Сізбен бізге қолдау білдіретін бір сөзді айтты. Көріңіз, бұл да бір жақсылық қой. Жақсылық бұл да бір қолдау. Оны енді ұмытып кету, ондай жақсы сөздерді, жақсы лебіздерді ұмытып кету, ол кішкентай адамдардың әрекеті екен де ол. Жалпы үлкен адам дегенде жасы үлкен емес, немесе ол үлкен мақсатты алдыға қойған, үлкен жоспарды алдыға қойған адамдар әрдайым алғыс айтуды ешқашан олар тоқтатпайды екен. Сондықтан хадистің мағынасында келеді ғой, адамдарға алғыс айта алмаған адам Аллаға алғыс айта алмайды дейді. Алғыс керек, бауырлар, бізге бар ғой. Бізде уағыз өте көп. Бізде мағлұмат өте көп. Біз сол мағлұматтарды, айтылған мағлұматтарды біз қорытып, біз анализ жасай алмай жатырмыз. Бізге анализ керек. Көп уағыз. Сіз әлеуметтік желіде қосып қалыңыз, қандай ғалымды тыңдайын десеңіз де, біздің алдымызда уағыз тұр. Бірақ біз уағызды тыңдай береміз де, біз көбірек ойланбайды екенбіз. Бізге ойлану керек. Негізі ойлану керек. Адам ойланған кезде, адам өзінің кемшілігін түсінеді екен. Ойланған адам. Не үшін тәфәккүр өте маңызды? Тәфәккүр ойланып отыру. Мысалы, кейбір ізгілерден келеді, Құранды толық Бақара сүресінен Нас сүресіне дейін ойланбастан, тәфәккүр қылмастан бір оқып шыққаннан көрі
Ида зулзилатил арду зилзалаха мен Әл-Қария сүресін ойланып оқыған жақсырақ деген сөз айтқан, осында ізгілердің сөзі бар. Екі қысқа сүрені ойланып оқығаным толық Құранды ойланбай оқығаннан жақсырақ деген сөзді айтып кеткен. Бұл кешегі ізгілердің сөзі. Бұл ізгілердің сөзі. Бізге ойлану керек. Тафаккур, өзіміздің жағдайымызды ойлану, Алланың көркем есімдерін ойлану. Мысалы, біз күнәні, біреудің күнәсін көп талқылаймыз. Өзіміздің қаншама күнәміз бар. Мысалы, Алла Тағаланың күнәларды жасырушы деген, мысалы, көркем есімін ойланатын болсақ, қаншама күнәміз бар. Мысалы, айтуға ұялатын күнәларымыз бар. Бірақ Алла Тағала сол нәрсенің бәрін жасырып қойды ғой. Жасырып қойды. Бір-бірімізді, мысалы, қазір тек қана жақсы жақтарымызды білеміз. Жақсы жақтарымызды ғана көрдік. Кемшілігімізді көрген жоқпыз. Егер бір-біріміздің кемшілігімізді көретін болсақ, біз мына жерде дастарханның басында біз бір-бірімізбен отырмаймыз біз. Бір-бірімізді жек көргеніміз соншалықты, ол амандасу сөйлесу былай тұрсын, бірімізді көргенде біз қашатын боламыз. Бірақ Алла Тағаланың күнәмізді жасырып қойған ғой. Біз күнәмізді қанша жасырамыз деп әрекет еткенімізбен Алла Тағала күнәні ашып тастайтын болса, біз шәрмәнда масқара боламыз. Сондықтан біздің күнәмізді бекітуші бірінші кім? Алла Тағала. Сондықтан біз Аллаға алғыс айтып, осыны кішкене тәфәккур қылатын болсақ, біз үлкен жақсылыққа жетеміз. Кешеде имамдар отырған кезде бір мәселеде айтып қалдым, қайта айтқанның ешқандай зиян жоқ деп ойлаймын. Алдыңғы ізгілер, олар ойланып отыратын болған, көп ойланатын болған. Сонда олар не ойлап отырсың деген сөзді айтпайды екен. Не ойлап отырсың деген сөзді мүлде айтпайды. Олар айтады екен, қай жерге жеттің деген сөзді айтады екен. Қай жерге жеттің деген кезде Ибн Мубарактан бір дерек келеді, Сырат көпіріне жеттім дейді. Сонда олар ойланып отқан кезде дұрыс дүние тіршілігін ойлайды. Олар сол дүние тіршілігімен қатар ақыретті де ойлап, ақыреттегі есебім қалай болады, жағдайым қалай болады екен деп, оны кәдімгідей тәфәккур қылып, кәдімгідей ойланады екен. Сондықтан қадірмен бауырлар, бізге көбірек ойлану керек. Тәфәккур қылуымыз керек. Амалдарымызды түгелдеуіміз керек. Ешқандай амал үлкен болсын, кішкентай болсын, оны мынау үлкен, мынау кішкентай деп санау болмайды. Ля тахқиранна минал ма'руфи шай'a дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ешқашан кішкентай амалды кішкентай деп кемсітуші болма дейді. Оған немқұрайлы қарама дейді. Негізі көп жағдайда Алланың мейіріміне, Алланың кешіріміне лайық болуға себеп болатын адамдардың кішкентай амалдары екен. Мына кішкентай амалдарда өте сауап көп болады. Үлкен амалда адам рия бір мақтанып қалуы мүмкін. Ал кішкентай амалда адам ол рияны ол ойламайды. Қарап отырсақ, мысалы, көшеде кетіп бара жатып, бір тасты ала салу, бір адамдардың көңілін бұзатын нәрсені шетке мысалы сүре салу, адамдарға бір кедергі болатын ағашты ала салу деген нәрсе қарап отырсақ, қарапайым амалдар, бірақ олардың сауабы үлкен, көп болады екен. Осындай амалдарға біз ынтық болуымыз керек. Сонымен қатар бұл жерде, мысалы, пайғамбарымыз Алланың салауаты мен сәлем болсын, мен жұмақта бір адамның жолда ағашты алып тастағаны үшін жәннатта рахаттанып шалқып жүргенін көрдім дейді. Бір кедергі да, мысалы, бұл өмірлік кедергі. Адамның өмірде кедергілер өте көп. Бұл кедергі, көрінетін кедергі бар, көрінбейтін кедергі бар. Мысалы, қазір арамызда, мысалы, бір бауырымыздың бір отбасылық бір қиыншылығы болып жатыр. Мысалы, біліп тұрсыз, ол үйіне бара алмай тұр, мысалы, үйіндегі келінмен мәмілесі дұрыс болмай жатыр. Мысалы, ағалық қылып, сол бауырымыздың бір кішігірім бір кедергісін шешілуіне себеп болатын болсақ, Алла Тағаланың мейіріміне қалай лайық болмаймыз деп ойлаймыз. Мысалы, жолдағы тасты алып тастаған адам, жолдағы ағашты алып тастаған адам Алланың мейіріміне лайық болады да, ал екі адамның арасын жарастырған қалай ол лайық болмайды. Мысалы, жастар бар, бір нәрсе жасағың келеді, оқығың келеді дейді, мысалы. Шамамыз келіп тұратын болса, сол ініміздің мысалы кішкене бір оқуына бір себеп болып, білімін жетілуіне себеп болып, кішкентай материал тұрда бір қолдап жіберетін болсақ, ол да бір адамдағы белгілі бір кедергіні алып тастаумен бірдей. Кедергі деген тек қана жаңағы ағаш пен тасты ғана түсінбеуіміз керек. Мысалы, бір әкесімен мәмілесі дұрыс емес. Ол да бір кедергі, оны дұрыстауға себеп болу. Қараңызшы, негізі қарап отырсақ, бізде сауапты амалдар өте көп екен ғой. Ең бастысы біздің ниетіміздің өте дұрыс болуы өте маңызды. Қадірменді бауырлар, ниет маңызды. Ниет бұл өзгеріп тұрады. Алла разылығы деп бастауымыз мүмкін, аяғы оның әртүрлі жайттарға кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан
ниет өте маңызды. Ниетті қайта-қайта жаңалап отыратын болсақ, ниетімізді Алла разылығы деген нәрсе ықыласымызды шыңдап отыратын болсақ, иншалла біз дүниеміз үшін, ақыретіміз үшін бір пайда тигізетін бір амалдар жасайтын боламыз. Қадірменді ағайындар, енді Ақтөбе қаласының қалалық орталық мешітте отырмыз. Үлкен нығмет, үлкен зәулім мешіт. Осы жерде имамдарымыз бар, ұстаздарымыз бар. Қазір не көп? Іріткі өте көп. Фитна өте көп. Фитнаның заманы қазір. Имамдарымыздың жанында болайық. Имамдардың жанында болайық. Имамдармен бірге болайық. Имамдарымыздың етегінен жабысайық. Басқа жерден жақсылықты іздеудің керегі жоқ. Көптеген топтар бар әртүрлі. Көптеген адамдар бар. Алланың разылығы. Бірақ екінші мүдде бар. Көрінбейтін мүдде бар. Көп осындай жақсы жігіттер сол көрінбейтін мүддеге кейде алданып қалып түсіп қалып жатады. Сондықтан жалпы біз қазақ, біз дін десе молдамызды, біз молданы бірінші көретін адамыз. Қазақ кешегі ата әжелеріміз молданы сыйлаған соншалықты молданың кебісі қисық деп айтпа деген үйреткен осы сөзді. Молданың кебісі қисық деп айтушы болма дейді. Өйткені молдалар михрабта тұр, минбарда тұр, қасиетті орында тұр. Қателік, кемшілік бәрінде болады. Бәрінде болады. Бұл имандылықтың, исламның кемшілігі емес. Жетіспей тұр ма? Қолдап жіберіңіз. Жұмысының жоғары деңгейде болмай жатқанына белгілі бір себеп бар шығар. Жанына барыңыз, сұраңыз. Өйткені сол имам осы қаладағы, осы төңіректегі қаншама арамның адал болуына себеп болып жатыр. Дұрыс па? Арамның екі отбасы, екі жас келген кезде некесін қиып беретін кім? Мешіттегі біздің имамдарымыз емес па? Қиналып қалған кезде кімнің алдына барамыз? Біз имамдардың алдына барамыз. Сондықтан біз имамдармен біздің байланысымыз дұрыс болу керек, тілеулес болу керек. Жалпы имамдарды руханият саласына қызмет етіп жүрген ұстаздардың жанында құрмет жасауымыз керек. Құрмет. Ол адам, бірақ оның істеп жатырған ісі кешегі ағартушылық, кешегі алаш зиялылары, кешегі бабаларымыз, кешегі осы жерден шыққан Досжан Хазірет бабаларымыздың жасап кетірген ісін жалғастырушы кімдер? Біздің имам ұстаздар. Сондықтан қандай мәселе болмасын, біз имам ұстаздарымыз жанында болу керек. Қандай мәселе болатын болсын, осы кісілерден сұрау керек. Қиын мәселе болатын болса, бұл кісілер діни басқармада арнайы фәтуа бар, арнайы жауапты мамандар бар. Солар арқылы сіздің қажеттілігіңізге, сіздің сұрағыңызға жауап беретіндігіне мен сенімдімін. Сондықтан қадірменді ағалар, бауырлар, ауызбіршілік бұзылмасын, ең басы ынтымақ бұзылмасын. Діни басқарма, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Жартаған Хазіреттің күнделікті жасайтын дұғасының бірі: "Я Алла, еліміздің сыртын жаудан, ішін даудан сақтай көр." Сізбен біздің дұғамыз осы керек. Елдің амандығы, тыныштығын сұрауымыз керек. Алланың қалауы, Алланың нығметі, тәуелсіздік себеп болып біз емін-еркін мешіттерде отырмыз. Біз бұл нығметтің иесін әсте ұмытпауымыз керек. Елдегі саясат дұрыс болғаннан кейін біз емін-еркін отырмыз. Емін-еркін мешіттерінде отыра алмай, қашан үстімізге бомба түседі деп қорқып отырған көршілеріміз де жоқ емес. Құдай тағала сізбен бізді бұл сынақтан біз сақтап қойды. Бұл ненің арқасы? Алланың нығметі, елдегі саясаттың дұрыстығының бұл жемісі. Сондықтан ағайындар, көре білейік. Мына көрмес дейді, бұл түйінде көрмейді дейді. Қазақ жалпы шүкіршіл, тәубашыл, аманатқа қиянат жасамайтын, мына Алланың берген нығметіне шүкір ететін кеше біз халықпыз негізі. Сондықтан Алланың нығметін пайдаланып, оған алғыс айтпайтын адамдардан, болып қалудан біз сақтанайық. Аллах тағала, Пайғамбар саллаллаху алейхи хадисте айтады, бір пендесінен разы болып қалады дейді. Бір нәрсені ішіп, бір нәрсені жеп. Өзіміз үшін ішеміз, өзіміз үшін жейміз. Бірақ ішіп жеп болғаннан кейін, соны берген рызық иесіне алғыс айтқан адамнан дейді, Алла тағала разы болып қалады екен. Яғни Алланың разылығына жету негізі міндетті түрде тау шауып, тас қопару міндет емес. Қарапайым нәрсе. Бұл қазақтың күнделікті салт дәстүрімізде бар. Міндетті түрде қазақ
ас ішіп болғаннан кейін үлкен несін алады, батасын алады. Батада Аллаға біз разылығымызды білдіріп жатамыз. Сондықтан қадірменді ағайын, дінімізбен салт дәстүрімізге бекем болатын болсақ, біздің жолымыз әрдайым ашық болады. Сондықтан Алла разы болсын. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк, ва ахиру дa'вана анил хамдулиллахи раббил аламин.